Күшатасы Қажымұқан Мұңайтпасұлының туғанына 148 жыл. Осыған орай әйгілі балуанның ауылы Түркістан облысы Темірлан елді мекенінде қазақ күресінен дәстүрлі халықаралық турнир өтті. Жарысқа Ресей, Өзбекстан, Моңғолия елдерінен, сондай-ақ еліміздің барлық өңірінен 300-ге тарта балуан қатысты. Апайтөс жігіттер 2 күн бойы боз кілемде 8 салмақ дәрежесі бойынша белдесті. Тартысты жекпе-жекте моңғолиялық балуандар көзге түсіп, 2-3 орындарды иеленді. Ал халықаралық турнирдің бас жүлдесін қазақ балуаны Руслан Әбдіразақов жеңіп алды. Өздеріңіз көріп отырғанда бүкіл қазақ елінің бір намысын, көк байрағын биікке желбіреттім десем болады. Өйткені қаншама мемлекеттерден келіп жатқан палуандар бар. Соның ақтықсынға моңғол елінен келген палуан шықты ақтықсынға. Және де ақтықсынға жолдамада да сол екі моңғол палуанмен шығып, жеңіске жетіп, өзіміздің қазақ күресінің қандай мықты екенін дәлелдеді десек болады.